Еліміздің барлық өңірлерінен сенат депутаттығына 46 үміткер енгізілді. Алайда тіркеуден кейін 12 азамат кандидатурасынан бас тартты. Жалпы аймақтардан 3-4 кандидат ұсынылған. Республика бойынша таңдаушылар тізіміне 3069 мәслихат депутаты енгізілді. Басым бөлігі Алматы мен Шығыс Қазақстан облыстарынан. Ал бұл туралы орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев мәлімдеді. Сондай-ақ ведомство басшысы облыстардағы санитарлық эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, барлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін талаптар қабылданғанын атап өтті. Естеріңізге сала кетейік, парламент сенатының депутаттарын сайлау 12 тамызда өтеді. Шығыс Қазақстан облысынан 4, 10-11-ден Ақмола, Атырау, Батыс, Қазақстан, Қарағанда, Қостанай, Қызылорда, Павлодар облыстарынан және Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының 3 кандидат, қалған өңірлерден 2 кандидаттан. Біздің сайтымыздың функционалы арқылы дауыс берудің алдын ала қорытындылары шығарылатын болады. Бұл сайлау процесінің ашықтығы мен жариялылығын қамтамасыз етеді.